Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәріс тақырыбы анықтамалық жүйе құру алгоритмі. Өздеріңіз білетіндей, Visual Studio ортасында әртүрлі қолданбалы қосымшалар құруға болады. Біз бұған дейін тестілеу жүйесін құрдық, яғни ағымдық бақылауға арналған, қорытынды бақылауға арналған, сонымен қатар тестілеудің жүйесінің тест сұрақтарының әртүрлі варианттарын құруды үйрендік. Яғни көп нұсқалы, сәйкестендіру, жауапты енгізу, я жоқ түрлерін. Ендігі қарастыратын тақырыбымыз біз осы Visual Studio ортасында анықтамалық жүйе құру алгоритмі. Анықтамалық жүйені белгілі бір тақырып бойынша құруға болады. Анықтамалық жүйе дегенді мысалы тың мағынасын түсінетін болса, мағынасына тоқталатын болса, егер де мысалы біз программалау тілдерін оқуға түсіп, программалау тілдеріндегі қызметші сөздерге арналған анықтамалық жүйе құруға болады. Программатының қызметші сөздеріне арналған анықтамалық жүйе құруға болады. Сонымен қатар осы сияқты белгілі бір тақырыптарға кез келген интегралды ортада немесе программалық жабдықта help деп, көмекші деп тұратын анықтамалық қосымша файлды біз өзіміз құруға мүмкіндігіміз бар. Енді осыған сәйкес қарастыратын сұрақтарымыз файл проектісінің құрылуы, анықтамалық жүйенің мазмұнын құру, яғни файл контентті, файл индексін құру және компиляцияға жіберу. Сонымен кез келген интегралды ортада немесе офистік программаларда, басқа программаларда help деп көмекші ретінде тұратын анықтамалықты біз өзіміз құра аламыз. Анықтамалық жүйені құру үшін HTML help workshop ортасын қолдануымызға болады. Бұдан кейін файл new project ok басып жаңа папка құрамыз. Құрайынып отырған анықтамалық жүйеміздің алдымен папкасын құрып аламыз. Бұл тақырып бойынша қосымша материалдарды сетілінде программалау негіздері оқу құралынан қосымша қарауларыңызға болады. Ары қарай біз тақырыпты анықтаймыз. Мысалы, жаңағы практикалық жұмысты анықтамалық жүйе ретінде құруға болады. Практикалық жұмыс деген кезде соған сәйкес мақсаты, мазмұны шығатындай қылып құруымызға болады. Практикалық жұмыстың тақырыбы тұрады, мысалы, мақсаты негізгі ұғымдар тұрады. Ары қарай әр сақтаған файлымызды компиляцияға жіберіп отырамыз. Бұдан кейін біз тақырыбын анықтап болғаннан кейін негізгі мәтініне көшеміз. Бұны да сақтаймыз. Ат береміз. Яғни негізгі мазмұн деп отырған контент. Ары қарай бұларға біз индекс қоямыз, бетті қоямыз. Осылардың бәрін орындау үшін мына келесі қадамдарды слайдта жазылған рет-ретімен орындайсыз. Яғни бұл жерде тоқталатын зат, мысалы тарау, тараудан кейін параграф, немесе параграфты өткен кезде ішкі бөліктер ашылуы мүмкін. Сондықтан да жаңағы құрылымды контентті ашқан кезде тарауға, параграфтерге бөлуді өздерін ұйымдастырасыз. Сіз қалай ұйымдастырасыз, солай ол индекспен анықталады. Ал егер өйтіп тараудан кейін параграфқа бөлінбей бірінен кейін бірі тізбектей болатын болса, онда сәйкес индекстері бір сызықпен анықталады. Анда
ложный, яғни бір іштестірілген дізімен анықталады. Сонымен тақырыпты анықтағаннан кейін ішкі мазмұнын анықтап, өздерің қосып отырасыңдар. Ішкі мазмұндағы ең негізгі жаңағы мен айтып отырған қайсы сыртқы дізім, қайсы ішкі дізім тараумен, параграфпен түсіндіріп отырғандай қалып анықтайсыздар. Бұдан кейін неге кілттік сөз қоясыңдар. Сол кілттік сөз арқылы жаңа құрған файлымыз ашылатындай қалып. Әр мені компиляцияға жіберіп отырасыздар. Енді бұл Help ортасында құрылғаннан кейін біз анықтамалық жүйенің тақырыбын мазмұнын анықтап алғаннан кейін сол бұл құрылған файлымызды біз C# ортасында шығара қоямыз. Жаңа Visual Studio ортасында. Ол үшін бізге қосымшаға Help Provider компонентін қоямыз. Да, мына келесі кодты жазамыз. Бұл жерде сол сәйкес кодтың маршрутында көрсетіледі. Ал көрсету үшін show әдісі қолданылады. Сонымен біздің қарастырған тақырыбымыз, яғни C# тілінде анықтамалық жүйе құру алгоритмі. Қорытындайтын болсақ, тақырыбы, тақырыпқа сәйкес мазмұны, сәйкес индекстері, кілттік сөздері анықталғаннан кейін оны біз дайын файлды C# ортасында шақыра қоямыз. Енді осы аптаның өзіндік жұмысы C тіліндегі негізгі қызмет сөздері тақырыбына анықтамалық жүйе құру. Бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.